Бүгін Ұлытау төрінде ұлттық құрылтайдың алғашқы отырысы өтеді. Жиынға мемлекет басшысы ұлттық құрылтайдың төрағасы Қасым-Жомарт Тоқаев қатысады. Еске сала кетейін, президент ұлттық құрылтайды құру жөнінде жарлыққа кеше қол қойған болатын. Бірге институттың ережесі мен құрамы бекіді. Ұлттық құрылтайдың құрамында мәжіліс депутаттары мен Қазақстан халқы ассамблеясының мүшелерінен, азаматтық қоғам мен саяси партия өкілдерінен, сарапшылар мен өңірлердегі қоғамдық кеңес мүшелерінен, кәсіпкерлерден жасақталған 117 адам бар. Атап айтқанда, ақын Мұхтар Шаханов, Қазақтың тұңғыш ғарышкері Тоқтар Әубәкіров, академик Асқар Жұмаділдаев, экономист Жақсыбек Құлекеев, саясаткер Әлихан Байменов, балуан Дәулет Тұрлыханов, ғалым биотехнолог Күнсұлу Закария және тағы басқа азаматтар бар.